Бүгін Елордада 11 елдің президенті қауіпсіздік мәселесін талқылады. Тұрақтылыққа әлемде қатер төніп тұр. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңестің 6-шы саммитіне келген делегат мүшелері күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді ортаға салды. Украинадағы жанжал да тасада қалмады. Жиыннан Асима Нұрбайқызы. Астана алаңы 6-шы саммит таспаға түскен тарихи суретте 11 елдің президенті. Олар жер шарындағы халықтың тең жарымын біріктіріп отырған кеңесте бас қосты. Кеңестің қатары бүгін тағы бір елмен толықты – Кувейт мүшелікке енді. Құрамында енді 28 ел, ал Түркіменстан әзірге бақылаушы. Қауіпсіздік пен тұрақтылық төрткіл дүниенің тілегі осы. Жиналғандар Азия құрлығының қауіпсіздігіне алаң. Өйткені аймақаралық жергілікті шиеленістер жоқ емес бар. Қауіп пен қатер қатарға қапсып күшейіп барады. Басқаны айтпағанда осы кеңеске мүше елдер арасында да келіспеушілік көп. Үндістан мен Пәкістанның арасы салқын, Тәжікстан мен Қырғызстан, Палестина мен Израиль кикілжіңі тағы бар. Бұл диалог алаңы осыған дейін тіл табыса алмай келген қарсыластарға мүмкіндік. Палестина халқының басынан өткерген барлық қайғы қасіретке қарамастан, біз екі мемлекеттің ұстанымдарына сүйене отырып, Израильмен келісімдер жасастық. Біз бұл келісімдерге берік боламыз. Украина жанжалға бүкіл әлем алаң, Түркия басшысы қантөгісті тоқтатуға шақырды. Украинадағы дағдарыстың зардаптарын аймақтық және жаһандық ауқымда әлі де көріп отырмыз. Мен әрдайым әділ әлемге дипломатия арқылы жетуге болатынын айтамын. Соғыста жеңімпаз жоқ, әділетті әлемде жеңілген жоқ. Я, геосаяси шиеленіс бұрын соңды болмаған жағдайға жетті. Әлем ауыр сынақты бастан өткеріп жатыр. Салдар ауыр, жаһандық дамуды тежеп отыр. На мой взгляд, особо важные задачи, стоящие перед нами. Менің ойымша алдымызда тұрған маңызды міндет туындаған зор қауіп-қатерлер жағдайында халықаралық қатынастардағы тұрақтылыққа қол жеткізу, көпжақты механизмдерге тың серпін беру және ашық диалогқа оралу аса маңызды. Алда кеңесті халықаралық ұйымға айналдыру міндеті тұр. Тоқаев ынтымақтастықты дамытудың бірнеше бағытын ұсынды. Алдымен экономикалық өлшем. Қазір тасымал желілері тұйықталып тұр, алыс-беріс қиындады. Жаңа жолдарын қарастыру керек, деді президент. Разрывы в глобальных цепочках поставок вынуждают нас. Жағандық логистикалық тізбектердің үзілуі тиімді көлік транзит дәліздерін қалыптастыруды талап етеді. Жүк тасымалының оңтайлы әрі қол жетімді жолдары экономикамыздың тұрақты өсімінің маңызды факторы. Коммуникация мен жүктерді жеткізудің әр тараптандырылған бағыттарын пысықтау арқылы көлік транзит әлеуетін жүзеге асыруға баса мән беру маңызды. Экология. Апат көп, зардап одан да көп. Климаттық дағдарыс әскери қақтығыстарға келуі мүмкін. Осылай деген президент мәселені шешу үшін қомақты инвестиция тарту керегін айтты. Крайне актуальным для Азии является вопрос декарбонизации экономики. Азия үшін экономиканы көміртегінен арылту өте өзекті мәселе. Бұл міндетті шешу үшін бұрын соңды болмаған көлемде инвестиция керек. Кеңеске мүше елдердегі экология проблемалары бойынша 2024 жылы Астанада жоғары деңгейде конференция өткізуді ұсынамын. Азық-түлік қауіпсіздігі жаһандағы маңызды мәселе. Аштықтан миллиондаған адам қырылудың алдында. Кеңеске мүше мемлекеттер арасында жасыл дәліз құру қажет. Президент ұсынысы бұл. Азия производит 2/3 мировой сельхозпродукции. Азия әлемдегі ауыл шаруашылығы өнімдерінің 1/3 өндіргенімен бұл саладағы олқылықтардан әлі де толық арыла қойған жоқ. Біз маңызды өнімдердің ұлттық стандарттарға сәйкестігін бағалаудың бірыңғай тәсілдерін әзірлеуіміз керек. Сондай-ақ тауарлардың бұл санаты үшін кеңеске мүше мемлекеттер арасында жасыл дәліздер ашуымыз қажет. Ал Ресей басшысы ашаршылық пен әлеуметтік мәселелерді шешу үшін сауда-саттықты тежейтін экономикалық кедергілерді алып тастау керек деген пікірде. Бірінші қадам ретінде біз өзара есеп айырысуда ұлттық валюталарды белсендірек пайдалануды дұрыс деп есептейміз. Мұндай шаралар мемлекеттеріміздің қаржылық егемендігін нығайтуға, ішкі капитал нарықтарын дамытуға және аймақтық экономикалық интеграцияны тереңдетуге ықпал ететіні сөзсіз. Жалпы алғанда кездесудегі бірлескен жұмыстың жақсы дамып келе жатқанын айта аламын. Ресей осы кездесуге қатысқан барлық елдермен ынтымақтастықты дамытуды жалғастырады. Біз төраға ретіндегі Қазақстанның бастамаларын қолдаймыз. Бүгін кеңес жанынан арнайы қор құрылды, жобаларды іріктеп жүзеге асыру үшін қаражат жиналады. Ал 2 жылдан кейін Астанада еріктілер көшбасшыларының слеті өтеді, осылайша жастарға басымдық берілмек. Қазақстан кеңеске алдағы 2 жыл тағы төрағалық етеді. Жиын соңында бірқатар құжат қабылданды. Олардың қатарында қауіпсіздік және терроризмге қарсы іс-қимыл туралы бірлескен бағдарлама да бар. Асима Нұрбайқызы, Еркінжан Керімжан, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы.